Музыка тілі әлем елдерін бір-бірімен жақындастырып, мәдени байланысты арттырады. Бұл туралы дәстүрлі Наурыз 21 заманауи музыка фестивалінде мәдениет және спорт вице-министр Ақтоты Райымқұлов айтты. Оның сөзінше, қазір қазақ әуенінің құдіретін жаһан жұрты сөзіне бастаған, сондықтан рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткен халықаралық фестивальге әлемдегі ең таңдаулы композиторлар мен орындаушылар келген. Жалпы қазақ музыка мәдениетінің деңгейі барлық жанрларда жоғары дамып келеді. Бүгінгі шара соның жарқын көрінісі болды, дейді музыканттар. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру атты бағдарламасында қоғамның алдында үлкен-үлкен тапсырыстар қойылды. Соның ішінде тағы бір үлкен бағыт ол заманауи қазақстандық мәдениетті бүкіл жер шарына көрсету. Осы Наурыз 21 фестивалі осы бағдарламаның шеңберінде деп ойлаймын.